Я жеңіл жарақат алған науқастардың кейбіреулері үйлеріне қайтаруларын сұраған екен. Алайда олар анализ тапсырғаннан кейін оның қорытындысы шықпайынша үйлеріне жіберілмейді. Оған қоса дәрігерлер олардың бақылауда болғандарын дұрыс деп санайды. Барша еліміздің қабырғасын қайыстырған қайғылы оқиғаның алғашқы минуттарынан бастап осында қызмет көрсетіп жүрген хирургтардың бірі Нұржан Орынтайұлы жанында тұр. Аяғынан тік тұрып операция жасап, кезекшілік уақыты бітсе де бізге сұхбат беруге келісті. Нұржан Орынтайұлы, сізге көп рахмет. Өзіңіз операция жасаған науқастардың хал жағдайы қалай қазір? Кешегі апаттан кейін келіп түскен үш науқасқа өте күрделі нейрохирургиялық жоғарғы дәрежелі ота қажет етілді. Сол оталарды қазіргі уақытта түгел аяқтап біттік. Ол оталарды жасасуға тек біздің аурухана емес, 7-ші қалалық аурухана нейрохирургтары және кафедра нейрохирургия бәрі көмектесті. Айтып өтетін болсақ, 21 жастағы қыз баланың мойын омыртқалары күрделі сынығынан кейінгі ота, 6 сағатқа созылған ота сәтті өтті. Қазір жағдайы тұрақты, бірақ әлі жан сақтау бөлімінде. Тағы бір науқас, 40 жасар науқас, кеуде омыртқаларының күрделі сынығы және жұлынның соғылуымен жатқан науқасқа күрделі ота жасалынып болды. Ол науқасында жағдайы тұрақтанды, біршама әлі де жансақтау бөлімінде. Үшінші науқас, 51 жастағы науқас, ол науқастың бел омыртқаларының күрделі сынығы, ол науқасқа да керекті отасы қазіргі таңда жасалынып болды. Сонда кешеден бері үш жоғарғы санатты нейрохирургиялық ота жасалынды. Рахмет, Нұржан Орынтайұлы. Дәрігерлер зардап шеккендерге барлық медициналық көмектерін көрсетіп жатыр. Ауруханаларда дәрілік препараттар жеткілікті. Айта кетейік, қайғылы оқиға басталғаннан бері алматылықтар шет қалмай қайырымдылық шарасынан кешеден бері қалалық қан орталығына 341 донор, ал республикалық қан орталығына 149 адам қан тапсырған. Әзірге айтарымыз осы. Армангүл, сөз кезегі өзіңізде.